Келесі жылға дейін елімізде 13 миллионнан астам адам декларация тапсырады. Олар шетелдік активтерін, тұрғын үй немесе көліктерін және 3,5 миллион теңгеден асатын зергерлік бұйымдары мен асыл тұқымды жануарларын ашық көрсетуі керек. Былтырға дейін мемлекеттік қызметкерлер және олардың жұбайлары декларация тапсырған бұл 2 миллион 680 мың азамат. Биыл 4 миллиондай жеке кәсіпкер заңды тұлғалардың басшылары, ал келесі жылдың 1 қаңтарынан бастап 6,5 миллион қазақстандық тапсырады. Бұған дейін құнды мүліктерін ашық көрсеткен 500 мыңнан астам азаматтың басында салық берешегі бар, яғни 16 миллиард теңге. Оның 15 миллиард теңгеге жуығы көлік салығы, ал 1,4 миллиарды мүлік салығы. Темір тұлпары үшін салық органдарына борышкерлер Алматы, Астана қалалар мен Алматы облысында көп. Егер салықты уақытында төлемесе, сот орындаушылары банк шоттары мен мүліктеріне тыйым салуға құқылы. Кірістер мен мүлік туралы жыл сайынғы декларацияда атап айтсақ, мыналар көрсетіледі. Жеке тұлға дербес салық салатын кірістер, салық шегерімдері, өтеусіз алынған мүлік, инвестициялық алтын, жеке тұлғалар үшін нотариалды куәландырылған қарыз шарттары, шетелдік компанияларда қатысу үлесі, шетелде жылжымайтын мүлік және көліктер, шетелдік банктердегі 1000 айлық есептік көрсеткіштен асатын ақша қаражаты, яғни 7,3 мың ақш долларын құрайтын ақша қаражаты.